Шымкенттік ұстаздар мектептерде тексерістерді азайтуды талап етіп отыр. Мұны ата-аналар да қолдайды. Мұғалімдердің айтуынша, білім ошақтары қаптаған тексеріспен айыппұлдан көз ашпай келеді. Педагогтар базналарын Шымкентке жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев және білім мен ғылым министрі Асхат Аймағамбетовке жеткізді. Шымкенттегі Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 65-ші мектеп гимназия ұстаздарының үкімет мүшелеріне айтары көп. Ең бірінші кезекте мұғалімдер білім мекемелеріндегі тексерістерді азайтуды сұрады. Талап бойынша сыныпта 25 оқушы болуы тиіс делік. Бірақ орын тапшылығынан бала саны одан асып кетіп жатады. Премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, оған ұстаздың да мектеп директорының да кінәсі жоқ. Ал өрт пен азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты тексеріс шеге енді осыған қатысты мәселе қайта қаралмақ. Заңғой тексеру керек, бірақ енді шіне қаптап кетті да, мектептің басшысы олары тәрбие беру. Ал енді жаңағы жақсайты бетмен башпай болы, бір класта 40 бала отыса, оған мектеп бересін кінәлі емес қой, жоқ келі сіз оған штраф салады. Кездесуде мемлекет басшысының жолдауын жүзеге асыру жолдары нақтыланып, ұстаздарды қолдауға арналған шаралар реті де аталды. Премьер-министрдің орынбасары мұғалімдер қауымына ұрпақ тәрбиесінде ұлттық құндылықтарға мән беру қажеттігін ескертті. Сондай-ақ ата-аналар мен мектеп арасындағы байланысты жақсартуды тапсырды. Соңғы кезде мектеп пенен отбасының арасындағы қарым-қатынас нашар. Баяғыдай ата-аналар комитеті жоқ. Бар болса да олар жұмыс істемейді. Кейбір енді мектептерде мүмкін енді істейтін шығар, барлық істемейді айтуға да болмайды. Бірақ нашарлап кеткен. Біз қазір осыны жөндеуіміз керек. Жаңадан келген министрменен біз қазір осы жұмысты қолға алып жатырмыз. Жаңа бекерден бекер айтқан жоқ қой. Мектептің директоры, оның орынбасарлары, одан кейін класс жетекші, әрбір баланың әке-шешесін білу керек. Мектептегі орын тапшылығы мәселесіне шешуде мемлекет пен жекеменшік әріптестік қағидасын ұстанғаны жөн. Бүгінде Шымкентте 22 жекеменшік мектеп бар. Онда 8 мыңнан астам бала білім алады. Алдағы уақытта тағы 15-ін ашу жоспарда бар. Жиында мұғалім мәртебесі туралы заң жобасында қаралып жатқан жайттарда тыс қалғаны жоқ. 4 жылдың ішінде 2 есе ұстаздардың жалақысын өсіру мәселесі, оған қоса магистрларды тарту бойынша, ынталандыру бойынша 25 мың теңге ай сайын болатын үстемақы мәселесі бойынша, класс жаңағы жетекшілік дәптер тексеру бойынша үстемақының 2 есе өсу бойынша тәлімгерлердің алатын айына 17 мың теңге үстемақысы бойынша тағы да басқа мәселелер бойынша біз жаңа осы жаңалықтар жеткіздік. Бердібек Сапарбаев бастаған жұмыс тобы медициналық және әлеуметтік мекеме басшыларымен де кездесті. Кеңесте міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру, атаулы әлеуметтік көмек пен басқа да мемлекеттік қолдаудың жаңа тетіктері талқыланды. Дәл осындай басқосу жергілікті зиялы қауым өкілдері мен кәсіпкерлер мен денсаулық, білім, мәдениет пен спорт саласының қызметкерлерінің қатысуымен де өтті. Жиында жолдау міндеттері халықтың тұрмыс тіршілігін жақсарту, ел экономикасын көтеруге бағытталғаны бағдарлама ларды жүзеге асыру жолдары айтылды. Қарлығаш Қайыпбекова, Аят Дүйсенбаев, хабар 24, Шымкенттен.